солай. Мен осы ажырасу деген проблемамен өте көп жұмыс жасадым. Психотерапевтке бардым, гештальтқа бардым, психоанализге бардым, консультацияға бардым, гипнотерапияға бармағаным жоқ қой. Күшті болып қалам, бірақ енді күйеуімен скандал бір нәрсе болса қайтадан ажырасам деп, қайтадан қорқыныш. Тағы ажырасам ба деп ойласам, енді мен уже өтте өзімді жаман сезінетім. Мынау не сұмдық болды, енді мен бала шағам өсіп қалды мен енді деген сияқты. Прям жылағым келіп, шыңғырып айқайлағым келеді. Ну как, сколько можно деп. И представляете, сосын мен уже последний менде шанс қалды, бірінші разбор. Кішкентай Айнұрмен жұмыс жасау дегенде. Мен разборым өте қымбат тұрады, бәріңіз білесіздер, өйткені не үшін? Мен өзім 3,5-4 жылда осы қызғаныш ажырасу мәселесімен жұмыс жасадым. И менен кеткен жоқ ол сезім. Кеткен жоқ. Күшті болып қалам, артынан оянып кетеді. Күшті болып қалам, оянып кетеді. Өмірім тозақ болып кетті, шын айтсам ше. Уже мен ойладым, құрсын мен уже ажырасайын да тыныш отырайын, вообще күйеу де құрсын, ештеңке де керек емес де, вообще құрсын, мынау уже өмірім ит болып кетті деп ойладым да. Я устала, честно. Қыздар жаман шаршап кеттім. Сонымен дұға жасадым. Аллах тағала маған көмектес. Аллахым менің жүрегімнен осы сезімді алып тасташы, өзімді саған тапсырдым дедім да. Күні түні дұға жасадым. Бірінші сөйтіп жүрген кезде осы разборды үйреніп алдым. Өз-өзіме отырып разбор жасадым. Кішкентай кезімдегі бір ғана ситуация, қыздар. Кішкентай кезімде мені ағам ұрған. 70-ші жылғы ағам екеуміз төбелесеміз, ол мені ұрады. Ұрған кезде мен қатты бет жылағамда өтте өзімді жаман сезініп, төсектің үстінде жатырым, көрпе жамылып жылап, мен апам келсін қазір, мен айтам бұны. Апама быт-жытын шығаратын, наны қазір деп бүйтіп жынданып жатқан кезде, апам үйге келіп қалады, мен алдынан жылап жүгіріп шығамын, анау мені ұрды деген кезде, апам айтады, өзің кінәлісің, бір кет дейді маған. Міне, осы кездегі мені ешкім жақсы көрмейді екен ғой. Апам менен любой отказ бере салады екен ғой деген. Сонда 2-ақ минуттық қаласаңыз, 2-ақ минуттық кет өзің кінәлісің деді. Болды. Осы состояние менің өмірімде ажырасуға алып келді, қорқуға алып келді, өзімнің жан арпалысыма алып келді. Қараңыздаршы, травма деген қалай работает, қалай бізді управляет. И осы нәрседен біліп жатырмын. Адамның балалық шақтағы травмасын тікенек сияқты жұлып, ол жұлынбайды. Қай кезде жұлынады? Аллах қалаған кезде. Аллах сізді сынайды. Пока сіздің ішіңізде молшылық, изобилие болмайынша Алла сізді ақшамен сынайды. Ішіңіз рахаттаныңыз. Ақша жұмсайсыз ба? Рахаттаныңыз. Табасыз ба? Рахаттаныңыз. Ақша кетіп жатқан сияқты, қымбат алып жатқан сияқтысыз. Өзім осы чувствоның бәрін басынан өткізген адам ретінде білемін. Сіздердің жағдайларыңызды өте жақсы түсінемін. Оңай емес. Ой, мен мына жақта кредит қысып жатқанда, мына жақтан ақша жеткіземін айтқан кезде, ой, мен рахаттанамын деп рахаттана алмайсың. Бірақ біз соған үйрену керекпіз. Мышление қалай өзгереді? Оқу арқылы мышление өзгереді. Ол міндетті түрде өзгереді. Почувствуйте деген күйеу айқайлап жатқан кезде сезініңіз, ішкі жан дүниеңізде не сезініп тұрсыз? Сізге плохо ма? Он вообще қатысы жоқ. Қыздар, ене, күйеу, жігіт, дос, құда-құдағи біздің айнамыз. Келін біздің айнамыз. Күйеу бала біздің айнамыз. Бәрі біздің айнамыз. Бір нәрсені біліңіздер. Сіз кімді жек көресіз? Одан құтылмайсыз. Пока сіз ол адамда, бұл да Аллахтың құлы ғой, бұл жаным ау, бұл байқыстың өмірде травмасы көп болды ғой, бұл өмірде бақытсыз болды. Біз даже проработка жасап жүрміз, зорлаған, хайуандықпен зорлаған адамдарды кешірумен жұмыс жасаймыз. Конечно, сынақ, енді мощный сынақ, енді ол Құдай басқа салмасын. Бірақ кешіріп, еңсесін тік көтеріп жатқан қаншама қыздар бар. Аллаға шүкір. Сіз біреуді пока жек көресіз, ол адам өміріңізден кетпейді, айналып келеді. Пока вы не принимаете, хорошо, сіз маған иттік жасадыңыз, не жасадыңыз. Видимо, сіздің өзіңізге біреу иттік жасаған, сіздің жан жүрегіңізге біреу қатыгездікті, қаталдықты қойып тастаған екенін мен көріп тұрмын. Сондықтан мен сізге осындай бүкіл ел сізді жек көреді, бірақ мен сізге құрметпен қараймын, қабылдадым. Сізде Аллахтың бір құлысыз, өз сынағыңызды жеңе алмаған құлысыз, бірақ мен өз сынағымды жеңдім. Сізді кешірдім. Сізге Алла разылығы үшін бақыт тілеймін деген кезде, мына ішіңіздегі бір реніш фук етіп шығып кетеді өзі. Вот сол кезде сіз өзіңізді жек көретін адамдардан құтыласыз. То есть құтыласыз деген сөз, жек көретін адам келмейді деген сөз емес, келуі мүмкін, бірақ ол сізге мүлде реакция бермейді. Мысалы, мен қазір мүлде ажырасудан қорықпаймын деп айтпаймын мен. Любой уақытта Аллах білмей маған қандай сынақ беріп жатқанын. Бірақ мен ажырасудан қорықпаймын. Ажырасу бола ма, болмай ма? Альхамдулилля. Аллахтың маңдайыма жазғанын көремін. Вообще қорқыныш жоқ. Біреуді жоғалтып аламын деп қорқыныш жоқ. Өйткені мен өз-өзімді тапқан адаммын. 40-тан асып мен өз-өзімді әрең тапқан адаммын. Біздің адамдар қазір
проблемасы, әйелдердің проблемасы неде? Өзімізді өзіміз таппай жүрміз. Не сезінетімізді түсінбейміз, халімізді түсінбейміз, өзімізбен өзіміз жан арпалысына түсіп жүрміз. Өзімізбен өзіміз жан арпалысына түсеміз. Күйеуге тиісеміз, енеге тиісеміз, балаға тиісеміз, өстіп жанталасып жүрміз. Почувствуем, қыздар, үйдің атмосферасы сізге байланысты. Қарапайым аффирмациямен жұмыс жасаймыз. Таңертең тұрамыз. Бүгінгі күнім ғажайыпқа толы болады. Альхамдулилля. Сіз тұрасыз, сүт пісірейін десеңіз, сүтіңіз тасып кетеді. Ой, ортаңға нәлет, ой, оңбаған деп жындан кетпейміз. Сүт тасып кете ме? Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Басым мама денім сау, бұл проблема емес сүт тасыған. Ыдысынды ма, басым мама болсын, проблема емес. Күйеуі ұрысып жатыр ма? Значит, ему плохо. Плохо ма, пусть өзінің проблемасы. Ұрысса ма, жынданып, оны же емейді, бірақ ол адам ғой. Жындансын, ұрсын. Но мне не касается. Мен бүгінгі күнімді ғажайыпқа толтырамын деген. Мен үшін менің аман болғаным ғажайып. Ұйықтайтын кезде де керемет ұйықтауға өзіме тапсырма беремін. Мен бүгін өте тәтті ұйықтайтын боламын. Каждый раз тұрмысқа шығатын қыздар, особенно анау бір барған жерді бақытты қылам деп бар, бақытты қылмайын бір бәле деген бір тілектерді я ненавижу. Мен бақытты боламын осы отбасында. Болды. Бақытты болам деп бар ма, бақытты қылам деп бар. Сен ешкімді бақытты қыла алмайсың, Натопашылы. Бақытты болам деп бар. Сен бақытты болсаң, оларға бақыттың нұрын таратасың. Мүмкін саған дейін ұрысып қырылысып жатқан семья болуы мүмкін. Мүмкін саған дейін ол үйдің берекесі болмауы мүмкін. Сен арқылы ол үйге бақ кіреді. Сен арқылы ол үйге береке кіреді. Ал енді сен бақытсыз адамдарды бақытты қыла алмайсың, когда өзің бақытсыз болып тұрғанда. Сондықтан бірінші өзің бақыттың дәмін сезініңіздер. Бақыттың дәмі деген мынау, қыздар. Не деген бақыт, қыздар. Тып-тыныш отырып, бір стакан су ішу, не деген бақыт. Біз оны пока мына қылтамақ болып тамағымызға су өтпей қалып, немесе үйдің суы жабылып, 10 күн су болмай қалып, аязда қап кетіп, отоплениеде трубалар жарылған кезде ғана білеміз, ту қайдан су ай. Атақ біз білмейміз мынаның өзінің бақыт екенін. Күн деген борандатып жатыр, қаншама адам жолда қалып кетіп жатыр. А сіз жылы жерде сабақ оқып отырсыз. Бақыт деген осы ғой. Осындай әр нәрсеге сіз бақытты сезінетін болсаңыз, наннан, судан, баладан, жан балам, бақытты сезіне беретін болсаңыз, сіздің ішіңізде бақыт энергиясы көп болып кетеді. Бақыттың энергиясы кімнің ішінде көп? Ол же магнит. Ол әйел уже магнит. Бақыттың энергиясы көп, махаббат энергиясы көп деген не ол? Мысалы, қараңыздаршы, элементарно айтайын. Мысалы, сіздің айналаңызда бір әйел болуы мүмкін. Бәрі жақсы. Бәрі жақсы, мен сондай әйелдерді зерттеймін. Мен Инстаграмға сенбеймін. Мен нақты өзім білетін әйелдерді иногда изучать етемін да. Все есть. Күйеуі тым тамаша, бала шағасы жақсы. Бәрі жақсы. И солардың парақшасына қарасам, әшейін гүлдің суретін сап қояды да. Даладағы жапырақтарды сап қояды. Әшейін терезедегі ана қыстың құрауын сап қояды да. Ол әйелдер кімдер деп ойлайсың да, бәрі өмірінде жақсы. Ол адамдар мына өмірден сұлулық, махаббат тапқан адамдар. Олар жай ғана орындыққа махаббат не деген әдемі мынау. Мынау стакан не деген әдемі. Не деген әдемі. Қыздар, тұрмысқа шықпаған қыздар, күшті методика қараңыздар. Жігітіңізге айтыңызшы, мынау костюм не деген әдемі. Шашың бүгін қандай әдемі болып тұр. Вот әдемілікті көре беріңіздерші, сіздің жүрегіңіз махаббатқа толады. Ал махаббат пен бақыттың энергиясына толған әйел, это уже магнит. Ол өзіне бақытты да, молшылықты да, бәрін притягивать ете береді. Оған жамандық жоламайды. Жаман адамдар оның маңайына жоламайды. Өзімен өзі бақытты. Өзімен өзі. Қараңыздаршы. Ол жолап атса да жамандық. Она не принимает. Ол көрмейді жамандықты. Көрмейді. Өткенде анада Жапониядағы бір нені, маған ана Жапонияға барып жүрген Жадыра деген қыз айтып кетті. Жапон халқында осындай сабақ болады екен. Махаббатты көру дейтін сабақ болады екен да. Не үшін олар долгожитель мәселе қайда? Сонда Жапониядағы қазақ консулдығында тұрмыз дейді. Сосын Жапонның қызы толтырып жатыр дейді да. Сосын бірақ қазақ үлкен аға тұр екен да. Соны айтты дейді. Мына иттің күшігі ұқсап, ана Жапондардың түрі кішкене бір қысықтау болды ғой, бізге кішкене келмейді да. Жан қазақ аға айтты дейді, қазақшалап айтқан ғой, түсінбейді жапон деп. Мына иттің күшігі деген неге ұзақ уақыт оформить етеді документті деп сөйтіп айтты. Сөйтіп ана жерде тұрған қазақтың бәрі күлді дейді. Сосын жаңа жапон қыз сұрады дейді, сіз не айттыңыз деп, бәрі күлді деп. Бізді иттің күшігі десін, біз сол жерде нотариус шақырып, адвокат шақырып, біз қырыламыз ғой. Сен не деп тұрсың, деп шығамыз ғой. Сосын бәрі аударшы деп, ешқайсымыз аудармай тұрмыз дейді да, енді болмайды ғой дейді да. Айтыңыздар, сіздер не айттыңыздар, не ақ күлесіздер деп. Сосын ана Жадыра айтады, бір кісі айтты, иттің күшігі деп айтып жатыр сізді деген ғой. Сөйтіп ана жапон қыз күліп жетіп айтып жатыр дейді. Мәссаған, иттің күшігі деген сондай сүйкімді ғой, сонда мен соншалықты сүйкімдімін ба деп айтып жатыр дейді. Міне.
күйеуіңіз сізге мына жерің түр жаман болып тұр десе, сен мен көзіме қарашы. Көрдіңіз ба? Біз сөзімізден, көзімізден, құлағымыздан негативті алып тастасақ, біздің ішкі, бізге тесік көз, мынау тесік қой мынаның бар, осы арқылы кіреді ғой жан дүниемізге негатив. Көзбен көре берсек негатив кіріп кетеді, ести берсек кіріп кетеді, айта берсек кіріп кетеді. Мыналарды таза ұстайтын болсақ, бітті. Біз мынаны тек жақсылыққа, жақсы нәрсені тыңдайық. Өсек айтылып жатыр ма, өзіміздің телефонымыз қарап отыра берейік, басқа нәрсеге алданып, да, примерно. Тіш болған балаңыздан әдемілік көріңіз, бақыт көріңіз. Вот сол кезде сіздің бойыңызда бақыттың да махаббаттың да энергиясы көбейеді. Сезіну деген, чувствовать ету дегеніміз осы, қыздар. Түсінікті айттым ба?